Солтүстік Қазақстан облысында тырысқақ бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Бір қуантарлығы жұқпалы ауруды сырттан әкелгендерде соңғы 35 жылда тіркелген жоқ. Десе де сақтықта қорлық жоқ деген қағиданы ақ халат абзал жандар қатаң ұстануда. Осы тұрғыда өңір дәрігерлері 3-ші қалалық емханада облыстық тұтынушылар құқығын қорғау департаментімен бірлесіп оқу-жаттығу жиынын өткізді. Жүрек айнып, қысып, іші өткен мына бойжеткен бірден дәрігерлерге қаралуды жөн санаған. 3-ші қалалық емханада анализ тапсырған оның қауіпті тырысқақ ауруын жұқтырғандығы анықталды. Дәрігерлер науқасты оқшаулап, дереу санитарлық эпидемиологиялық қызмет тобын шақыртты. Соңғылары суық хабарды ести салысымен ауру ошағы орын алған жерге лезде жетіп, жұқпалы аурудың басқа пациенттерге таралып кетпеуі үшін тиісті шараларды қолға алды. Алдымен науқас жүрген бөлмелер 0,5% концентратты Акмадес плюс химиялық дәрісімен өңделді. Себебі аталмыш вирус сыртқы ортада өте жылдам таралады. Ал дәрігерлер науқас бойжеткенге тиісті көмектерін көрсеткен соң, оны жедел жәрдем көлігі жұқпалы ауруларды емдеу мекемесіне алып кетті. Холера – это особо опасная инфекция. Тырысқақ бұл өте қауіпті инфекцияның бірі. Оны тұрғындар ластанған су қоймаларына шомылғанда, не таза емес тіршілік көзін тұтынғанда жұқтырып алуы мүмкін. Жұма жеген көкөністерден де қауіп бар. Екі адам қол алысқанда, лас заттарды ұстанғанда дерттің жұғу қаупі ұлғаяды. Сондай-ақ жұқпалы ауруды шетелдіктер де алып келуі мүмкін. Бірақ мұндай жағдай біздің өңірде соңғы 35 жыл көлемінде тіркелмеген екен. Сегодня в нашей поликлинике проводится совместно. Біз бұл оқу-жаттығу жиындарын жыл сайын өткізіп тұрамыз. Шараның басты мақсаты өңірімізде қауіпті деген ауру ошақтарын болдырмау. Ол орын алған жағдайда ауру қоздырғыштан жылдам заласыздандыру. Тырысқақ әсіресе жаз айында белең алуы ықтимал. Сол кезде қауіпті вирусты жұқтырған адам құсып, бас ауырады, іш өту белгілері байқалады. Жаттығулар аяқталған соң дәрігерлер мен эпидемиолог мамандар жедел шара кезінде жіберілген қателіктерін саралады. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.